Лецитин бұл майға ұқсас зат. Бізге өмірлік қажет фосфолипидтер мен триглицеридтердің, сондай-ақ басқа элементтердің аз мөлшеріндегі қоспасы. Лецитин балаға не үшін қажет? Лецитин бұл жасуша мембраналарының майы. Ол өтті сұйылтуға өз септігін тигізеді. Тамақтан жеткілікті мөлшерде лецитин алуға бола ма? Лецитин тауық жұмыртқасында және күнбағыс тұқымының шикі түрінде көп кездеседі. Лецитин кекештіктен көмектеседі ме? Лецитин кекештікті жеңілдетуге көмектесе алады. Ол жүйке жүйесінің жұмысын қолдайды және мидың функциясын жақсартады. Siberian Wellness компаниясының күнбағыс тұқымынан алынған лецитині туралы не айта аласыз? Siberian Wellness компаниясының күнбағыс тұқымынан алынған Vitamama Family лецитині бұл балалар үшін өте қауіпсіз және тиімді тағамдық қосымша. Құрамында бір шай қасықта 1,3 грамм фосфолипидтер бар. Бұл мидың және жасушалардың дұрыс жұмыс істеуіне көмектеседі. Күн сайынғы қолдануға қолайлы лецитин көзін таңдауда Vitamama Family сиропы таптырмас таңдау.